Сәлем, менің атым Жайық. Бұл менің інім Мұрат. Біз 12-ші қабаттағы жаңа пәтерге көштік. Терезеден бүкіл қала көрінеді. Мұрат екеуміз терезеге көтеріліп, әдемі қалаға қарай бастадық. Көршіміз бізге келіп, ата-аналарға балаларды терезеде қалдыру қауіпті екенін айтты. Баланың терезеге көтерілуге ұмтылмасы үшін оны заттармен, гүлдермен және кітаптармен толтырып тастаңыз. Және балаларға ештеңеге түртуге болмайтынын түсіндіру керек. Терезеге жақын жеңіл орындықтармен жоғарыға көтеріле алатын басқа жиһаздарды алып тастаңыз. Терезеден денені шығарып далаға қарамаңыз. Терезенің алдына отырмаңыз. Балалар әрдайым үлкендерден көргенін істейді. Терезеден тек арақашықтықты сақтап қарау керек. Және балаларға осыны жақсы түсіндіру керек. Бөлменің ауасын тазарту үшін форточканы пайдаланыңыз. Егер сізде пластикалық терезе болса, оның төбе жағын ашыңыз. Оған фиксатор немесе құлыптағыш орнатыңыз. Ол терезенің тек бірнеше сантиметр ашылуына ғана мүмкіндік береді. Терезелерді пайдаланбаған жағдайда бала терезені аша алмау үшін тұтқаларды шығарып қойыңыз.